Елімізде баспана бағасы өсті. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша жаңа тұрғын үйді сату 4.4%-ға өссе, ал пәтерлерді қайта сату 2.9%-ке төмендеген. Ал Жетісу облысында жағдай қалай? Әріптесім Диана Тұрлыбек толықтырсын. Талдықорған Қазақстандағы қалаулы қаланың бірі. Көшіп кетушілер аз, есесіне қоныстанушылар көп. Үй құрылысы да тоқтамайды дегенмен тұрғын үй құны қалтаға қат. Бас қаламыз Астананың пәтерлермен баға бірдей. Бүгінде Қазақстан бойынша жаңа пәтерлердің 1 шаршы метрі орташа бағамен 486 364 теңге. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше Астана, Алматы, Шымкент, Ақтау мен Атырауда үй қымбат тұрады. Ең арзаны Жезқазғанда, сондай-ақ Қонаев, Талдықорған және Семей шаһарларынан баспаналы болған ниеттілердің қалтасы қалың болғаны жөн. Екінші нарықтағы пәтердің 1 шаршы метріне арналған баға. Алматы қаласы 583 581 теңге. Астана қаласы 569 739 теңге. Қонаев қаласы 467 513 теңге. Шымкент қаласы 428 724 теңге. Талдықорған қаласы 415 529 теңге. Бүгінде баспана табудың жолдары көп. Басылым бетіндегі хабарландырулар мен ғаламтордағы жазбаларға көз жүгірткісі келмеген жан делдалдық орталықтарға жүгіне алады. Теңгесін берсең теңдессіз үй тауып беретін мамандар сөзінше, биыл пәтерді сатып алу мен жалға алу бағасы да жоғарылаған. Баға өсіп жатыр. Бір бөлмелі пәтеріміз 7 миллион, 8 миллион шамасында. Жетісу микрорайоны, военный городок, восточный, ескі микрорайондарда. Статистика бюросының мәліметінше жыл басынан бері қазақстандықтар 38810 үй сатып алған. Оның 27.7% Жетісу облысына тиесілі. Ал ай сайынғы қаражатын пәтер берушілерге тапсыратын халық үшін баспана бас қайға. Мамандар тұрғын үйді тиімді бағада табу үшін қолайлы уақыт жаз айы дейді. Себебі теңгесі де төмендейді деп сендіреді. Диана Тұрлыбек, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.